Қазақтың мал сою мәдениеті. 3-ші бөлім. Ұсақ малдың басын ірі қараның шекесін бас табаққа қойып, сыйлы қонаққа тартады. Өйткені қонақ басты қолына алған соң, дереу бас салып жібермейді. Бір құлағын кесіп, сол дастархандағы балаларға ұсатады. Олай етпесе, қонақ үшін үлкен әбестік болады. Қонақ дастархандағы басты мүжімейді, сыңар көзін ойып жемейді, басқа тіс тигізбейді. Құйқастан ауыз деген соң басқаларға ұсынады. Тобыққа тіс тигізбейді. Ұсақ малдың тобығын мүжімеген күйінде бозбалаға ұсатады. Өйткені тобық мал денесіне сертке біткен мүше деп қаралады. Бұрын қазақтың қыз-жігіттері сөз байласқанда қыз жігітке, жігіт қызға тобық сақтатып серттескен. Яғни жігіт ұсақ малдың тобығын өзі серттескен қызға береді де күтпеген жерде тобығын сұрғайды. Қыз оны міне деп жігітке ұстата алса, сертке жеткен болады да жақсы жұбай болып бас құрайтын болған.